Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қадірлі көрсетуіміздің ықылас пентлері. Кеулерге пәкілік, жүреклерге қуаныш, жүзлерге күлке ұластырып және бір күнге қадем қоймақтамыз. Әр бір күнде жақсы тілеклер, жақсы ниетлер менен қарсы алып отырған замандастарымызға бүгінгі күн мүбәрек болсын. Бүгінгі ережелестірілген барлық сілеріңіздің амелге асуын тілеп, ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуінің нәубеттегі санын әзіріңізге ұсынамыз. Лариса, біз таң сахарды, яғни ерте тұруда берекет бар екендігін бәршеміз жүді жақсы білеміз. Солай болса да, Хыдаят Өзбекстан мұсылмалары басқармасының діни ағартушы ілімі әдеби журналында оқыған бір рауаятты ұсыған қосымша мысал етіп өтсек артықша болмас. Дұрыс айтасыз, Азамат. Бір мұсылман Мәулана Джалаладдин Руми хазіреттен сұрапты. Неге қойлар адамлар тарапынан көп шелінуіне қарамастан азайып кетпейді? Далаларда пада-пада қойлар бар. Негізінде қойлардың көпшілігі жылына бір мәрте қозылайды. Ал итлер болса, қойлар көбі адамлар тарапынан желінбейді. Және бір туғанында оңға шамалас күшіктер болады, бірақ сонда да қойлардай көп болмайды. Бұның себебі неде деп сұрапты. Оған төмендегіше жауап беріліпті. Сахар уақыт ең берекетлі уақыт. Сахарда ешбір қой ұйықламайды. Мұдамы олар ерте тұрады, ал итлер түні менен тентіреп жүреді де сахарда ұйықлайды. Олар сахардың берекетінен пайдаланбайды. Ал қойлар болса, бұндан пайдаланып көбейе береді. Кім ырысқысы кең болуын қалесе, ерте тұрып қарекет етсін деген екен. Жүді жайып қатарлар екен, хақиқатында да ата-бабаларымыз әзелден ерте тұруды жақсы әдетке айландырған. Хәзірде әлі қашан көпшілігіміз ерте тұрып, кім азанғы дене шынуларын, кімісі үй жұмысларына, кімісі түрлі себеплерменен жолға атланғаны анық. Тренер Гүләйім Жұмабаева менен біргелікте денелерімізді шынықтырып алсақ қалай болар екен? Жүді жақсы, мархамат, біргелікте әрекет етеміз. Ассаламу алейкум, әзіз достар. Сіздер менен және эфир арқалы көрісіп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Бәршемізге белгілі, бүткіл дүние жүзі бойынша артықша салмақ, һәм семізлік үлкен машқала болып есепланады. Демек, бүгінгі көрсетуімізде біз артықша салмақтан құтылу, һәм де семіздіктің алдын алушы комплекс шынығуларды көрсетіп өтеміз. Демек, біз комплекс шынығуларымызды орынламастан алдын денені қыздырып аламыз. Аяқлар еңкенігінде ашылады, қолдар белде, басты оң жаққа 4 мәрте, шеп жаққа 4 мәрте айландырамыз. Енді шеп жаққа. Кейінгі шынығу аяқлар еңкенігінде ашылады, қолдар белде, белді оң жаққа 4 мәрте, шеп жаққа 4 мәрте айландырамыз. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Шеп жаққа. 1, 2, 3, 4. Кейінгі шынығу аяқты тобықта айландырамыз. 1, 2, 3, 4, ішке 1, 2, 3, 4, екінші аяқ, сыртқа 1, 2, 3, 4, ішке 1, 2, 3, 4. Мінекей, денені қыздырып алдық, енді комплекс шынығуларымызға өтеміз. Бірінші шынығуымыз, қолларды алдыға созған қалды, отырып тұру шынығуын әмелге асырамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Демек, екінші шынығу қолар алдыға, бүгілген қалды дізені көтереміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кейінгі шынығу қолар белде, аяқты алдыға тасылаған қалда дізе бүгіп отырып тұрамыз. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Кейінгі шынығы жатқан қалда істелінеді. Пресс деп аталады, аяқлар иін кейінгінде ашылады, дізелер азыназ бүгіледі, қолары иінде. Баслаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бұнан кейінгі шынығы да осы жатқан қалда істелінеді. Шанақты қоямыз, хам аяқты көтереміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міне, көріп қуасы болғаныңыздай, бұл шынығылар жида аңсат. Егер сіз бұл шынығыларды үй шарайатында тұрақлы түрде орынлап барсаңыз, бұл шынығылар сізге артықша салмақтан құтылуға, хамде саламат тұрмыстарызын қалпестіруде үлкен жәрден береді. Осының менен бүгінгі шынығыларымызды жұмақлаймыз. Хош, сау саламат болын. Дүниада кім бақытлы деген сұрауға көптен берлі түрлі мазмұндағы жауаптар алынған. Тән алуымыз керек болған бір хақиқат бар. Тыныш елде жасап атырған инсан бақытлы. Елің тыныш болса, инсан жәмиетте де, шаңырақта да бақытлы болады. Көрсетуіміздің бүгінгі мейманы осындай кәсібінен камал тапқан бақытлы инсанлардың бірі. Үлгілі оқытушы, Достық орденінің иесі Айткүл Жолымбетова. Ассаламу алейкум, Айткүл апа, студиямызға қош келіпсіз. Құрметті мейман, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Айткүл апа, енді міне Достық орденінің иесі болғаныңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Әлбетте, ұстаз бұл ең әділ кәсіптердің бірі есепланады. Соның менен бірге өзіне жараса машақаты да бар. Соның үшін де халқымызда ұстаз атаңнан ұлы деген гәп бар да. Енді міне осындай ұстаз болу, ұстаз кәсібін таңдауда сізге қандай бір түрткі болды, не себеп болды ұстаз болуыңызға? Мектепте жүрген уақытлардан бастап пән олимпиадаларына қатынасатын едім. Ауылда сол кішкене уақытларымнан бастап міне кішкене үйдің қасындағы қоңсы қызларды, балаларды жинап алып, өзімде бір біздердің Жақсыбике деген өзімнің бастауыш класс мұғалімім болды. Һәм Сәрназафа Құдайбергенова деген ұстазым болды. Оннан кейін Фатима апа Хамидуллаева деген ұстазым болды. Соларға еліктеп, мен де солардай ұстаз болсам екен, келешекте әлбетте Құдай қаласа жоғары оқу орнына кіремін, сөйтіп ұстаз боламын, сол ұстаздарымдай деп арман ететін едім. 1991 жылы мектепті бітіргеннен кейін сол жылы мен мектепті күміс медальмен бітіріп шықтым. 11 август күні студент болдым деп айтылған уақытларында бір өзімді қандай да бір балалық уақытымдағы бір сонша арманларымның іске асқанлығына бір ендігі уақытларында Құдай қаласа келешекте бір өзімнің еліме, оқушыларыма, халқыма пайдасы тиетін бір ұстаз болып неғыламын деген мақсаттарды алдыға қойдым. Құдайға шүкір жетіп жатырмыз. Мектебіміз жаман емес. Мойнақ районының ішіндегі 16 мектептің ішінде сол мектебіміз Қазақдарияның ең ауылдық шетінде жайласқанменен қала мектептерінен кем емес. Жылдағы районлық пән олимпиадаларында білімдер белдесу жарыстарында мектебіміздің оқушылары республикадан сыйлы орындарды алып келтірді. Мен әлбетте бұлардың барлығы біздің мектебіміз район үшін үстем мақтаныш деп ойлаймын. Себебі республикалық пәндер олимпиадасы деген бұл білімдер белдесуі жарыстары бұл әлбетте ұстаздың жетіскенлігін жемісі деп көрсетеді. Соның үшін де мен сол оқушыларым менен мақтана аламын. Құдайға шүкір қала берсе мектебімізде спорт жөнелісі бойынша да жақсы бағдарлар жолға қойылған.
Икемиздин волейбол ер балалардан түзүлген волейбол командасы райондук баскычта, яны аймактык баскычта биринчи орундарды алып, республикалык баскычларда да жогору орундарды алып, жогору көрсөткүчтөргө жетип жатыпты. Албетте булардын баары икемиздеги биздердин устаздардын тынып-тынбас минеттеринин аркасы деп ойлойм. Албетте. Жұрт башымыз көксіңізге осындай достық орденін таққанда көңіліңізден нелер өтті? Көкіректерде бір толқулар, бір өзіңнің бір ішіңнен шыққан бір жақсы тілектеріңді айтып, сол жерлерде бір сондай жерлерге барып, осындай жұрт башымыздың қолынан наградаларды алған уақытларында бәрібір адам өзін бір басқаша сезеді екен. Себебі біз Мойнақ районының Қазақдария ауылында ең алыс жерлерде жасағанымызбенен біздер ешқандай өзімнің ойыма ондай жерлерге бараман, бір сондай мұқабатларға ие боламан деп ешқандай ойыма келтірмедім. Бірақ сол жерге барғанда ақиқи өзімнің бір азғана минетлерімді бақалап, маған сондай бір тослық орденіне мияссар қылғанына жұрт башымызға қала берсе, қалық күлмендіру министрліклеріне, район башыларына, қолап қуатлаған өз мектеп жамаатыме минеттаршылығымды білдірдім. Әмерге белгілі, сол бұрыннан алдынан өзі Мойнақ районынан елімізге танықлы, белгілі, үлкен адамлар шыққан. Енді 20 жыл алдыңғы сол Мойнақ районындағы сонра ауылық жерлеріндегі мектептерменен әзіргі дәуірдегі мектептер салыстыра аласыз ба? Қандай өзгешеліктер бар? Мен 1996 жылы мектепке Тілеумұрат Ханиязов атындағы мектепке мұғалім болып келдім. Оқуды бітіргеннен кейін физика пәнінен ол уақытларында білесіздер, ешқандай мектептерде бір оқу аспап үскене жоқ еді. Қазіргідей заманауи ақпарат коммуникация технологияларын пайдалану дегенді біздердің есімізге де келмеген еді. Барлық көргізбе құралдарды қолдан соғар едік. Оқушылар бәрібір сол уақытларында білімді жетіскен оқушылар болып. Себебі біздің Қазақдария өзі сол біздің мектебімізден бір қанша район республикаға берілген инсандар шыққан. Соның ішінде қазіргі уақытларда сол мектептердегі заманауи аспап үскенелердің бұрынғы мектептің уақытындағы нелермен салыстырғанда көп жетіскендіктер бар. Құдайға шүкір қазір қалеген оқу құралдарын, қалеген нелерін интернет тармақтары, ақпарат коммуникация технологиялары арқылы толық оқушыларға жеткізіп беру мүмкіншілігіміз бар. Мектебіміз физика лабораториясы, химия лаборатория ханалары менен ханалары бар, іші толық аспап үскенелермен үскенеленген. Қазір мектебімізде 12-24 көлеміндегі ең үлкен спорт залы құрып берілген. Барлық спорт залымызда барлық оқушылардың білім алу үшін толық спорт инвентарлары менен кітапханамыз толық оқу құралдары менен толық тәмінденген. Қазіргі уақытларында білесіздер, президентіміздің кітап оқу мәдениетін жолға қою өткен жылы райондық мектептер арасында өткерілген ең кітапхан мектеп көрік таңдауында біздің мектебіміз бірінші орынды алды. Һәм 1 миллионлық кітап сертификаты жеңіп алып, 1 миллионлық кітап алып, оқушыларымыз қазіргі күнде кітапханалардан толық әдеби кітапларды өздерінің қалегенше алып қой алатын имканиятына жетті. Мектебімізде ақпарат коммуникация технологияларынан пайдалануға жақсы қойылған мектеп компьютерлары істеп тұрыпты. Енді айтып апа, әрбір кәсіпте өзіне жараса қиыншылықтары болады да, машығалары. Сіздің кәсібіңізде, осы ұстаздық кәсіпте бір шаршап кеткен уақытларыңыз болатын ба еді? Бұл кәсіпте енді істемеймін дейтіндей бір шаршаған уақытларыңыз болар ма еді? Һәм ондай уақыт болған уақытта күшті қайырдан алатын едіңіз? Шаршайсаң, бір уақытларында қой енді бір бұлдым қиын кәсіп деп тасылап кете алмайсың, себебі соның саған халықтың балаларын сен тапсырып қойыпты. Үлкен жауапкершілік. Себебі сонда да енді бәрібір де шаршап кеткен уақытларында оқушыларыңның бір пән олимпиадаларына, білмер белесу жарыстарынан орын алып, сізді бір жоғары мінберлерге көтерген уақытларында бәрібір сол кәсіптің бір баяғы қиыншылық кәсіптің бір жемісі сол уақытларында көрінеді. Сол уақытларында бір барлық қиыншылықтарды тасылап бір сондай кәсіптің иесі болғаныңа бір мақтаныш сезімдер оянады адамда бәрібір. Сіздің де оқушыларыңыз сол үйде демалыста ұзақтан сол өздерінің сабақтарын, оқуларын тәйірлеп отырған болса керек. Осындай оқушыларыңызға, ұлыма еліміздің жастарына
Қандай мәслихат берген болар едіңіз? Сіз бос уақытларыңызды қандай өткеру үшін? Аралықтан оқытудан қазір жолға қойылып отырды. Біздер интернет тармағы бір ең бір машқала еді сол уақыт. Қазірге шеке машқала болып келді. Кеше жақыннан басылып, 2019 жылдың оптикалық кабель жәрдемінде интернет тармағын тартып берді. Қазір Құдайға шүкір сол не арқалы аралықтан оқыту әмелге асырылып отырды. Қазір 4-ші класстан 11-ші класс оқушыларына шеген онлайн олимпиадалар әмелге асырылып отырды. Солардың һәммесінің оқушылары өздерінің бос уақытларын бір жақсы өткізу, білімдеріңізді еледе бекемдеу үшін мына беріліп отырған мүмкіндіктерден жақсы пайдаланып, һәмме оқушыларды көп кітап оқуға шақырып қаламын. Рахмет, Айткүл апа, міне осындай табыстарыңызбен сізді және бір мәрте құттықтаймыз. Һәм де алдағы жұмыстарыңызда да сізге табыстар тілеп қаламыз. Абырай мәртебеңіз бұндан да арта берсін. Әзіз достар, көрсетуіміз болса еліде давам етеді. Бүгін 25 март аптенің сәрсенбі күні. Сіз ассалауму алейкум Қарақалпақстан көрсетуін тамашалап отырсыз. Әзіз телевизор көруші достар, соны естетіп өтпекшіміз. Бүгін, яғни 25 март санесінен басылап, көшеге шыққанымызда медициналық нықапларды тағып шығуымыз шарт.
себебі бұндай ілажылар бірінші нәубетте өздеріміздің денсаулығымызға қаратылып отырған ілажылардың бірі есапланады. Солай екен, құрметлі достар, шаңырақ ағзаларыңыз бенен жәм болған қалда түрлі тағамларды таярлап дастырқанларыңызды шырайлы етіп безен һәм жас үлкендердің мәслихәтлеріне құлақ түрген қалда бір-біреуге сыйласықлы болып көшеге шығу тым зәрур болмаса, үйде отырып пайдалы істеріңіз бенен бүгінгі күніңізді мазмұнлы өткеруге әрекет етіңіз. Әлбетте, инсан өзін зеріктіріп алмау үшін атрапындағы апуайы нәрселерден де жаңалықлар жарату мүмкін екен. Солай екен, күніңіздің қалай өтуі бұл өзіңізге байланысты екенлігін ұмытпағансыз деген үмітлерменен көрсетуімізді дауам етеміз. Мамлекетімізде жастардың һәр тәрбиелеме шыныққан инсанлар болып қалыптасуы бағдарында кең көлемді жұмыстар әмелге асырылып жатыр. Атап айтқанда, көплеген спорт ымаратларының құрылуы, спорт залларының реконструкциясыленуі, үскенелер менен тәмиленуінің өзі сөзіміздің дәлелі. Бүгінгі күнге келіп, республикамызда 3265 спорт комплекстері, соңынан 20 стадион, 728 зал, 6 жүзу бассейні, 8 тир, 1 манеж, 2503 спорт майданшалары спорт пенен шұғыланаман деген әрбір инсанның саламатлығы үшін қызмет етеді, әм чемпионлардың қадем таслауына ымкан жаратады. Қазір спорт пенен шұғыланушылар саны 350 мыңға жетті, соңынан 160 мыңнан асламы аялқызлар. Мамлекетімізде шаңырақ ағзаларының саламат тұрмыс тәрізін қалыптастыру, дене тәрбиесі, әм спорт пенен шұғылануын күнделікті тұрмыс тәрізіне айландыру, олардың денсаулығын бекемдеу мақсатында саламат шаңырақ сүрені астында жарыс жүргізілмек барлады. Қоңырат районы әдебиет ауыл бұқаралар жиыны Жаңа Бірлік ауылы тұрғыны Өмірбек Дәулетбаевтың шаңырағы да спорт пенен тұрақты түрде шұғыланып барады. Балаларым 4 ұл, 3 қыз, қызым бар. Барлығы оқымысты. 20 ақтығым бар, 4 шаулығым бар. Барлығы спортпен көбісі шұғылданады. Соның ішінде әсіресе шахматпен келелерімнің 4-і ақтықтарымның бір 12-сі шахматпен ойнайды. Районда бір үшеуі районда бірінші орынды алып, Нөкіске 3-4 мәрте Нөкіске Қазақ Пақстан біріншілігіне қатынасып келді. Өздерімізден семья болып, жаңағы мәхәлле қорының Қазақ Пақстан біріншілігінде қатынасып, 3-ші орынды алып, шаңырақ командасы менен балаларым, ақтықтарымның барлығы ойнайды. Нөкістегі баламам Самарқандқа Өзбекстан біріншілігіне қатынасып келді шахматтан. Айбек Дәулетбаев деген. Ондағы келінім Латапат Нөкіс қаласының чемпионы. Шахматпен енді үйде ойнамайтын адам жоқ десеген болады. Дым ойнай алмайтындар шашкамен ойнайды. Барлығы сол спортқа қызығады. Әзір бір ақтығым каратэ төңірегінде қатынасып отырды. Енді спорттың өзім спортшымен болғаннан кейін балаларымның барлығы спорттың барлық түріне қатынасады. Біздің шаңырағымызда педагогтар шаңырағы десек болады. 3 қызым, 3 келінім, өзім, кемпірім барлығы педагог. Педагогтар шаңырағы. Енді педагогтың өзі тикарғы жұмысы балаларға тәрбие беру. Әр тәрбиелеме. Ол құр шахмат емес. Балалардың әдебін, жүріс тұрысын, тетрадтарын тексеріп тұру біздердің вазипамыз. Мамлекетімізде соңғы жылларда жастарды спортпенен тұрақты шұғылдануға тарту бағдарында әмелге асырылып отырған ілажылар шеңберінде шахмат түріне де айрықша ітібар қаратылып, әрқилы жарыстардың тез-тез өткеріліп тұруы бұл спорттың ғалабалығына ерісуіне себеп болмақта. Бөмірбек ағаның өзінің бастамасы менен әдеп балаларын, ал соңынан ақылқыларын да шахматпенен қызықтырып, оларды осы спорт түріне тұрақты рәуіште үйретіп келмекте. Мен спортпен шахмат түріне 4 жасымнан қызыққаным. Мен атам Дәулетбаев Өмірбекті бірінші ұстазым деп білемін. Ұстазым Пархат Алланбергенов мехнат арқасында 7 мәрте туман басқышы ғалып болдым ва республика басқышыға жолдама алдым. Республика басқышыда жақсы нәтижелерді қолға кірттім. Шыныңдек 2019 жыл біз ақылы дұрақлы ойлаларымыз шиарасында өткізілген шахмат шашка мұсабақасында республика басқышыда ойлауи қатнаштық ва сауырылы 3-ші орынды қолға кірттік. Мен 5 жасымдан бері спортпен шахмат түріне қызыққанмын. Менің бірінші ұстазым бұл атам. Атам түрінде көп кенен жетістіктерге еріштім. Бірнеше мәрте туман басқышында
фахрли орынларны алдым. Республика 5 маратаба республика баскычыга чыктым. Менге жисманий тәрбия окутуучумуз Аланбеге Фархат ака хам жүдө кетти жардам берген. Шахмат акыл гимнастикасы. Әсіресе баланы жас уақытынан басылап шахмат ойнауға үйрету арқалы оның ойлау орысының рауа жануына негіз жаратылаты олығы қанегелер тарифінен тастиқланған. Ақылы жақтан рауа жануын тәмелі менен бірге ойланып іс тұтуға баслаушы. Түрлі комбинациялар арқалы өз қарсыласыңды женгіліске ұшырату мақсетінде бар ойынды ақылыңды ісілетуге бағдарланған бұл спорт түрі менен шоғыланушы жастарымыз тұрмыста да өз мүмкіншілігін көрсете алады. Себебі шахматта математикалық хисап санақ, комбинацияларды ядлап қалу, һәм алдынан болжау ұмканиятларынан дұрыс пайдалануды үйретеді. Елімізде шаңырақ ағзаларымыз саламатлығын бекемлеуге қаратылып отырған ітібар ертеңгі келешегіміздің баркамал болуында айрықша орын тұтады. Әдебиет жасаса миллет жасайды. Біз бай әдебиетіміз менен қанша мақтансақ та арзайды. Поэзия класпентлері Зульфия шайыр шығармалары менен жақындан таныс. Шайыр шығармаларынан нәр алып, ілхамланып, қанша шайырлар әдебиет майданына кіріп келмеді дейсіз. Бақтым сол өзбектің Зульфиясы ман. Қарессізлік Зульфия ісімін мәңгілестірді. Бүгін оған хәуес етіп, әдебиетқа қанша талант иелері кіріп келмеді дейсіз. Биылғы жылда Зульфия атындағы мемлекеттік сыйлыққа еліміздің талантлы, білімді жастары миясар болды. Көрсетуіміздің нәубеттегі меймандары биылғы Зульфия атындағы мемлекеттік сыйлыққа миясар болған жастарымыз Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің бірінші курсы магистранты Назакат Ибрагимова, һәм өзбек филологиясы факультетінің үшінші курс студенті Назакат Шарпаева, сондай-ақ университеттің Хаял қыздары бастаңғыш үлгімінің бастығы филология ілімдерінің кандидаты доцент Инжайым Сейтназарова. Ассаламу алейкум, меймандар, студиямызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Құрметті меймандар, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Сіздерді дәстілеп, осындай үлкен жетіскендіктеріңізбенен құттықтаймыз. Жайым апа, енді университетіңізден екі студент қызыңыздың бұндай Зульфия атындағы мемлекеттік сыйлыққа миясар болғанын есіткен байтыңызда кеулеріңізден нелер кешті? Әрқандай шәкірттердің жетіскенлігі, егер ата-ана перзентінің жетіскенлігіне қаншалы дәреже қуанса, ұстазлар үшінен бұл үлкен қуаныш. Екі бірдей қызымыздың Зульфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың жеңімпазлары болды деп естіген уақытымда турысы ақиқаттан шын көңілімнен қуандым. Һәм бұл хабарды ең дәстүрлі университетіміздің басшысы Ахмет Ирейімовке жеткергені мақұл деп таудым. Себебі университет тарапынан, оның ұстазлары тарапынан, Хаял қыздар шүлкем тарапынан соқызларымызға бір олардың білімін, ілімін, қабілетін рауажландыру үшін көп қана минеттер етіледі. Мінекей қызларым Зульфия атындағы мемлекеттік сыйлықты алуы бұл сол минеттердің жемісі деп ойлаймын. Сол хабарды естіп университетіміздің басшысына бірінші навбетте айтып келдім. Қуанып қызларымызды телефон арқылы құттықтадық. Әлбетте бұл тек қана сол университет Хаял қыздар комитет бастығының шүлкемінің емес, немесе университет жамаатының емес, бүткіл республиканың жетіскенлігі деп ойлаймын. Бұл екі қызымыздың атларын бірдей Назакат. Айрықша қуанғаным, екеуі де Қарақалпақ мемлекеттік университетінің біреуі магистрі, екіншісі бакалавр бағдарын тәлім алып атырыпты. Бір жылдың өзінде екі бірдей Зульфиямыз, енді Назакат Шарпаева Назакат деген қызымыз Қарезім вилаятының атынан тапсырғаныменен биылғы жылы біздерге сол тапсырма болды. Университетте оқығаныменен әркім жасаған орнынан райондардан қызларымызды тапсырдық. Онан кейін университетіміздің өзінен бір қанша қызларымыз тапсырды, онлаған қызларымыз тапсырды. Мінекей сол 10 қызымыздың ішінен екі бірдей қызымыз университеттен шығуы бұл әлбетте университет жамааты үшін, оның ұстазлары үшін үлкен қуаныш болды. Бұл қуанышларымды, бұл тәсірлерімді бір сөзбенен тарифлеп жеткеру қиын шығар. Рахмет, Әнжайым апа. Енді міне осындай қызларымыздың талантын жүзеге шығаруда университеттің бір жаратып беріп отырған шараптар хақында айтып өтсеңіз. Әлбетте, құрметті президентіміз Шавкат Мирзияев президент болған дәстүрлі күндерінен бастап, әсіресе Хаял қыздардың тәрбиесіне, әсіресе жас қыздарымыздың тәрбиесіне айрықша ітібар қаратып, барлық оқу орындарында
Қызларжан клубын шөкілместіру бойынша үлкен ұсынысты қойған еді ортаға. Мінекей осы президентіміздің осы басылама астекарында, барлық оқу орынларында, мектеплерде, лицей, колледжлерде, сонда жоғары оқу орынларында Қызларжан клубларын шөкілместірілді. Мінекей Бердағатында Қарақалпақ мемлекеттік университет Айыл Қызлар Шөлкемі жанында да осы Қызларжан клубымыз шөкілместірілген. Қызларжан клубы қызларымыздың тәрбиесінде, олардың талантын, қабілетін рауажландыруда көп қана жұмыстарды әмелге асырып атырыпты. Университетімізде, мәселен, 5000-нан астам әзір қызлар оқуға тәлім алып атырыпты. Мінекей биылғы Зүлфия сыйлығын алып отырған қызларымызсам, осы Қызларжан клубының ағзалары болып есептеледі. Бұл бағдарда университет басшылығы тарапынан осы қызларымыздың тәлім тәрбиесін еледе рауажландыру үшін оларға үлкен имканиятлар жаратып беріп отырыпты. Қызларымыздың тәрбиесі хақында жақында ғана 8 март халықаралық Әйел қыздар күні байрамы алдында құрметті президентіміз өзінің шығып сөйлеуінде қызларымыздың тәрбиесі бұл ең машақатлы һәм оғада мақтанышлы іс. Сіздерге қарата бір нәрсе мұражат етпекшімен қызларымызды ең жақсы пазилеттілер, білім, әдеп ықрамлығып тәрбиелауды өз жауапкершілігіңізге, өз ітбарыңызға алсаңыз, әлбетте сіздерден мемлекетіміз де, халқымыз да міндеттер болған болар еді деген пікірді келтіріп өтті. Бұл пікірдің өзінен қызларымыздың тәрбиесінің ақиқаттан да бір мақтанышлы, машақатлы, соныменен бірге бір нәзік мәселе екенлігін біз анық біліп алуымызға болады. Себебі ата-бабаларымыз бұрыннан қызларымыздың тәрбиесіне айрықша әтуар берген, білімді болған қызларымыз, тәрбиелі болған қызларымыз ертеңгі күні өмірде, келешекте, шаңырақта, перзент тәрбиесінде әлбетте мүнәсіп үй бекесі, мүнәсіп келін, мүнәсіп перзентлер тәрбиелай алатұғын қызлар болып жетіседі деп айрықша атап өткен еді. Мінекей бұл бағдарда да университетімізде көп қана жұмыстар әмелге асырылып жатырды. Рахмет. Міне қыздар, бірінші нәубетте сіздерді қолға кіргізген табыстармен құттықтаймыз. Әлбетте енді Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықты алу үшін көптеген еліміздің талантлы жастары қатынасып өзінің белсенділігін көрсетті. Солардың арасынан осындай ұтысқа жетісу қиын болмады ма? Әлбетте қиын болды. Бұл хаммесі себебі бір-бірінен талантлы қыздар еді. Құрметті президентіміз мені сол ілім жолында аз ғана минеттерімді үлкен жоғары бағалап, мемлекеттік Зүлфия атындағы сыйлыққа мәзір көргеннен әлбетте шексіз минеттаршылығымды білдіремін. Бұл ілім жолына түсуге себепші болған әлбетте бірінші орында ұстаздарым һәм ата-анам тұрады. Әрдайым мені сол ілімге бағдарлап келген, оқып өз үстінде істе деп себебі оқыған адам кем болмайды деп үйретіп келген. Хамде президентіміз президент болып сайлағаннан кейін де ең бірінші жұмысын сол ілім педагогтары, академиктермен ұшырасудан бастаған еді. Университетімізде бізге ілім жолында сол ілімі конференцияларға қатынасуға, семинарларға қатынасуға үлкен шарайтылар жаратып бермекте. Себебі сол егер Түркияның Истанбул қаласында болып өткен ілімі конференция, хамде Татарстанның Қазан қаласында болып өткен ілімі конференцияға барып кере алмайтұғын, қатынаса алмайтұғын едік деп ойлаймын. Себебі олар біздерге көптен көп жәрдем беріп, материал жақтан жәрдем берген, хам біздер сол жаққа барып, көплеген ілімпазларменен білім алмасқанбыз, ілім жолындағы сөз жеткен еклерімді үлкен бақалағаны үшін әлбетте президентімізге үлкен мінетаршылығымды білдіремін. Хаятта ікі та күч болады. Uning biri insonning chap ko'ksida uni yashashga undaydi. Bu yurak deb ataladi. Bugun bizning o'ng ko'ksimizda yana bir kuch paydo bo'ldi. Bu prezidentimiz o'z qo'llari bilan taqib qo'ygan Zulfiya nomidagi davlat mukofotidir. Biz bu mukofotga har safar qaragan paytimizda vatanimiz oldida, xalqimiz oldida fidoilarcha xizmat qilishimiz kerakligi, ezgulik yo'lida vatanimizga munosib farzandlar bo'lib voyaga yetishimiz kerakligini his qilib turibmiz. Jema opa, endi mine hammamiz bilamiz, Zulfiya atındagi mamlekatlik siyliq bu albatta qizlarimizga ko'p imkoniyatlar eshiklarini ochib beradi. Bakalavrda o'qib o'tirgan, magistraturada o'qib o'tirgan qizlarimiz uchun қандай имкониятлар жаратып береді? Мектеплерде оқып, лицейлер оқып жатқан қыздар үшін жоғары оқу орындарына түсу имтихансыз, грант екарында түсу имканияты бар еді. Ал енді бакалавр бағдарында
оқып атқан қызларымыз Олимпиадада мемлекеттік сыйлықтың жеңімпазы болса, таза жаңа парман бойынша олар магистратураға ынтықсыз кіру мүмкіндігіне ие болды. Ал енді магистратура басшысында оқып атқан Назакат қызымыз биылғы жылы бірінші жаңалық болып отырыпты. Сол үшін енді бұлар ілімін дауым еттіреді қызымыз. Енді мен ойлаймын, мемлекетіміз, президентіміз тарапынан бұл қызларымызды бір докторантураға да бір ынтықсыз қабілеті мүмкіндіктері жаратып берілетін шығар деп ойлаймын. Қызлар, енді сіздерге осындай үлкен сыйлықтың берілуі сіздерге үлкен қуаныш бақшылау менен бірге келеде жауапкершілік жұмыстарды мойныңызға жүктейді. Енді осыларды сезінген алда алдағы ережелеріңізбенен де ортақласты. Мемлекеттік Зүлфиядағы сыйлықты алғаннан кейін өз үстімде одан да көп істеймін. Құдай қаласа маған берген сенімді ақлайман деп ниет етіп қойған едім. Хәм де жақын арада ережелерімнен айтып өтетін болсам, жақын арада сол көп баласыларымызбен бірге стартап проектін бастағанбыз. Сол стартап проектіні тез арада жұмақлап, хамде өз диссертациям бойынша ілми мақалаларды жазып, диссертациямды жұмақлау дәрежелестіріп қойғанмын. Оннан басқа ілім жолына кірген, қызыққан оқушыларды, қызларды тәрбиелау, оларға өз білімді беру, мәслихатларымды беру, соларды дәрежелестіріп қойғанмын. Біз үшін хамма шарт яратылып берілген. Біз оша имканиятлардан фойдаланган холда зиммамизда турган улкан бурчни, вазифани муносиб адо этмогимиз лозим. Президентимиз медални кўксимизга тақиб қўйган пайтларда ҳаяжонданми, қалбимдаги туйғуларимни шеър билан ифодалагандим. Ҳозир шуни ўқиб берсам. Кўзларимда қалқиди ёшлар, у юрагим сойидан келган кўксимизра қуёш балқиди. Bu quyoshni yurtboshim bergan, bir quyoshki menga baxsh etgan daryolarning toshqin shiddatin jismu jonim aro naqsh etgan Tomarisning o't muhabbatin yurt ishonchi zalvorli bir baxt ko'targayman to umrim qadar shu quyoshda kuysin bu jonim ishonchini oqlamasam gar ishonchini oqlamasam gar Дүнияны құтқармақшы болсаң, қызға тәрбие бер дейді. Жәннетке бармақшы болсаң, қызға тәрбие бер дейді. Мінекей халқымызға, әсіресе аналарымызға, сондай қызларымызды тәрбие алып шығаруда, елге халыққа белгілі ертең күні келешегіміздің бір құрушы сыпатында тәрбие алып шығаруда оларға, ата-аналарға, аналарымызға күш-жігер тілеймін. Қызлар, сіздерге де осы алға қойған режелдеріңізде, елеңіз сондай табыстарға жетісіп жүруіңізді тілеп қаламыз. Әжейім апа, сізге де күш жігер тілеп қаламыз. Жұмыстарыңызда алдағы ережелеріңізде табыстар бола берсін. Рахмет. Әзізлер, көрсетуіміз үшін ажыратылған уақытта өз жұмағына жетіп атырғанлығын саат тілері арқалы байқап қаламыз. Әлбетте, өмір өз көшерінде айланасын дауам етер екен, бұл ғанимет күлдер, сіз һәм бізді жақсы күлдерге, жақсы сілерге басылап барсын. Ауа райының қандай болуына қарамастан, кеуілдердегі жылылық, көтерімкі кейпият ешқашан ұзақ кетпесін. Әз достар, міне біздер бүгін дөрітушілік жәмәтіміз бенен біргелікте жұмыста жүріп, сіздер үшін көрсетуді тайырлауға әрекет еттік. Ал сіздер болса, өздеріңіз үшін артықша зәрірлік болмаса үйде отыруға әрекет қылын. Күн дауамында жаңа хабарларды естіп, жақсы сілердің басында болу бәршемізге несіп етсін. Жәннат мәкен ана жұртымыздың және бір тынық таңында сау саламатлықта көрсуді ниет етіп бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз. Аман болыңлар. Сау саламат болыңлар.